Астанада тапатал түсте газ баллон көтерген белгісіз азамат үстіне жанармай шашып, өзін-өзі жағып жібермекші болған. Елді дүрліктірген оқиға бірнеше телеарна жұмыстейтін Қазмедиа орталығының алдында болды. Бір сағаттай қаланың сол жағалауынан аяғынан тік тұрғызған азаматтың талабы қандай? Оқиғаның арты немен аяқталды? Әріптесім Бақтыр Әлібай толығырақ. Оқыс оқиға түскі үш шамасында бірнеше республикалық телеарна ақпарат тарататын Қазмедиа орталығының алдында болды. Неліктен дәл осы жер таңдағаны белгісіз. Әйтеуір алдына газ баллон қойып, үстіне жанармай шашқан жігіт лезде елдің назарын өзін аударған. Айқайлап айтқан сөзіне сенсек, Жамбыл облысынан келген сияқты. Жақын маңда Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының ғимараты және шетелдік делегаттар жиі тұрақтайтын 5 жұлдызды қонақ үй бар. Полицейлер жол қозғалысын шектеп, азаматтарды қуалап әлек. Радиус взрыва базы бака с галлоном составляет около 100 метров. Еще раз повторяю, пожалуйста, пройдите внутрь. Журналистерде қауіпсіздік үшінде ғимаратта қамағаннан кейін келіссөзді қалай жүргені белгісіз. Полицейлер ақырындап ұстап алғысы келді ме, әйтеуір арт жағына мысықша жақындауға тырысып жатты. Бірақ келіссөз күш қолданусыз аяқталды. Полицейлердің не айтқаны белгісіз. Оқиға орнына келген жаңа ішкі істер министрінің кеңесшісі алдын ала ақпаратпен бөлісті. Өзінің талабын қойған ұсталып, ол кісіні біз сұрауға алып отырмыз. Дәл қазір біз бұл кісінің әрекетін қандай да бір қылмыстық болмаса әкімшілік деп айта алмаймыз. Ең бастысы біз ол кісінің яғни қоғамдық тыныштықты бұзу әрекет деп есептеуге болады бұны. Арызын қауіпті жолмен жеткізбек болған жігіт қазір Есіл аудандық полиция бөлімшесінде екен. Өзіме қол жұмсайын деп қорыққан заттары да іске айғақ болып кіруі мүмкін. Куәгерлердің айтуынша, бұл жігіт 20 жылдан бері жердің кезегінде тұр екен. Оқыс жайттың анықтығы тергеу тексеруден кейін нақты айтылмақ. Ал тапа-тал түсте қаланың қақ ортасында газ баллонымен қалай жүргені белгісіз. Бақтыр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.